Құрметті достар, мен бүгінгі эфирімді простатит, созылмалы простатит және аденома ауруына арнағым келіп отыр. Если осы диагноз сізде болатын болса, осы эфирді соңына дейін қарауыңызға болады. Өздеріңіз білесіздер, простатит ауруын толыққанды сол басталған кезде толыққанды емделіп шықпаса, ол аденома ауруына ұласады. Ол аденомадан кейін барып рак ауруына айналуы мүмкін. Сондықтан да осы ауруды толыққанды емдеп шығу үшін мен сіздерге Қазақстанға келгеніне 2 жыл болды. 2 жылдан бері практикадан өткен қаншама ер кісілер нәтиже көріп, өте тамаша результат болған свечилар жайында айтқым келіп отыр. Бірінші свечи ASD ASD2 фракция өнімі. Бұны уже көп кісілердің хабары бар, естулері бар. Екінші, простата аденомаға номері 3 Майкоп қаласынан келген. Одан кейін барып бобровый струя өнімдері. Если сізде кіші дәретке жиі шығу, ауырсыну синдромы және де зәрге отырған кезде толық қуықтан зәрдің толық шықпауы сияқты симптомдар бар болатын болса, осы мен көрсеткен осы свечилармен толыққанды емделіп шығуға болады. Если сізді осы свечилар қызықтыратын болса, қалай пайдалануға болады, қанша уақыт пайдалануға болады, білгіңіз келетін болса хабарласыңыз. Телефон номерім төменде жазулы тұр.